Еліміздің асқақ арманы мен жасампаздығының белгісі болған көк байрағымызды бүгін елордалықтар ерекше ұлықта. Республика күніне орай көкту әкімшілік ғимараттарда ғана емес, үйлердің балкондарына да ілінді. Осылай астаналықтар туған еліне жеріне деген махаббатын білдіріп, мерекелік атмосфера қалыптастырды. Толығырақ келесі сюжетте. Астаналықтардың 13 жылдан кейін кері қайтарылған ұлттық мейрамды асыға күткені байқалады. Өйткені республика даңғылының тұрғындары дәл осы мереке күні көк байрағымызды өз үйлерінің балкондарына ілген. Игі бастамаға қала әкімдігі мұрындық болған, алайда көпшілік рәмізімізді желбіретуге өздерде ниет білдіріпті. Тіпті жергілікті тұрғындардың бірі Вадим Суворин туды уақытынан бұрын ілуді жоспарлапты. Қазір үйінде сақтаулы тұрған екі жалаудың бірі көпке көтеріңкі көңіл күй сыйлағанына қуанышты. Қазақстанның туы менің балконымда ғана ілулі тұрған жоқ. Үйде екіншісі бар. Көк байрағымызды құрметтеймін. Елімді, сол тудағы қыран құсты мақтан тұтамын. Айтулы мейрамды осылай тойлаған тұрғындардың бұл әрекеті туралы халықтың пікірін білген едік. Ұлттық мереке осылай ұлықталғаны дұрыс дейді көпшілік. Жүрекке жылылық береді. Өте, мен өзім қостаймын. Қандай да бір отаншылдық, отансүйгіштік бір не беретін сияқты адамға. Қуат күш беретін сияқты. Наш патриотизм поднимает наш независимый Қазақстан. Құрметтеу деп есептеймін. Әркімнің өзінің рухы қазақ еліне деген. Жастарға рух береді, патриотизм береді, жігер күш береді. Өзім солай деп ойлаймын. Өте қуаныштымын ел туымызды құрметтеп, қадірлеп, өстіп көкке көтеріп жатқандарына. Флаги вообще очень красиво смотрится. По республике наши улицы. Жалпы мерекеге орай Астанадағы тұрғын үйлердің қасбетіне 300-ге жуық ту ілінді. Осы әрекетімен туған еліне, мемлекеттік рәмізге махаббатын білдірген тұрғындар тек жергілікті жұрттың ғана емес, көшеде өтіп бара жатқан елордалықтардың да көңіл күйін көтеріп, ұлттық мерекенің маңыздылығын сезіндіргендей. Аяулым Көлжігіт, Дания Насипова, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана.